Балаларға арналған мереке, денсаулық сақтау саласының қызметкерлері жаңа жылдық кештің орнына мамандандырылған сәбилер үйінің тәрбиеленушілеріне сыйлық жасауды ұйғарған. Шара облыстық балаларға сыйлық акциясы аясында ұйымдастырылды. Жаңа жыл қарсаңында Шығыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлері ұжымдық кештің орнына сәбилер үйіндегі балаларға мереке ұйымдастыруды жөн санаған. Гүлнәр Шәріпованың айтуынша, аталмыш ұсынысты барлығы бір ауыздан қолдаған. Балалар үшін түрлі ойыншықтар, құрғақ бассейн мен тәтті сыйлықтар алынған. Жинаған ақшамызға деп, жинаған емес, енді жинаймыз деген ақшаны осы жақсы өте керекті шараға ұсынып отырмыз. Сыйлықтардан бөлік медицина қызметкерлері театрландырылған қойылымда дайындаған. Балалар мерекесі ертегі кейіпкерлерінсіз өтпеді. Ертеңгілікке келген Аяз Ата мен Ақшақар кейпіндегі денсаулық сақтау басқармасы қызметкерлері мен тәрбиешілер Шырша мерекесіне жиналғандарға қуаныш сыйлады. Жаңа жыл әсіресе балалар үшін өте қуанышты көңілді мереке. Қалалық денсаулық сақтау бөлімінің барлық қызметкерлері түрлі ертегі кейіпкерлері болып киініп келді. Олардың басты мақсаты балаларға мереке сыйлау болды. Мамандандырылған сәбилер үйінде 60-тан астам тәрбиеленуші бар. Бұдан басқа, мұнда дамында ерекшелігі бар балалардың күндіз келуіне арналған топ жұмыс жасайды. Мерекелік шараға топ тәрбиеленушілері де ата-аналарымен бірге қатысты. Баламның мамандандырылған топқа барғанына 4 ай болды. Осы уақыт аралығындағы нәтижеміз жаман емес. Ол өздігінен қасықпен тамақ ішетін күйге жетті. Белсенді бола түсті. Қызыма ертеңгілік өте ұнады. Барлық ертегі кейіпкерлерін көрді. Көңіл күйі жақсы. Айта кетерлігі, шара балаларға сыйлық облыстық акциясы аясында өтті. Сондықтан ертеңгілікте балаларға қаладағы түрлі мекеме өкілдері, әскери қызметкерлер, кәсіпкерлер мен студенттер сыйлықтар тапсырды. Эльмира Жүсінбекқызы, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.